Hello pupils, today is the 14th of December and today's our new theme is Prepositions of Place. Оқушылар, бүгін ағылшын тіліндегі орын, бағыт және қозғалысқа байланысты көмекші сөздермен танысамыз. Today's our new words. Бүгінгі жаңа сөздер. Opposite, қарама қарсы, next to, жанында, between, арасында, behind, артында. Open your vocabulary and write down today's our new words. Сөзікті ашып, бүгінгі сөзікті жазамыз. Open your books, exercise 7. Жетінші жаттығуда 5 сөйлем берілген. 5 сөйлемнің ішінде A және B нұсқасы бар. Соның екеуінің біреуін таңдауымыз қажет. Мысалы, the supermarket is the baker's. Супермаркет наубайхананың жанында тұр. Сондықтан біз B нұсқасын, яғни next to-ді таңдадық. Exercise 10. Listen and read. Оның шаттығуды жүргізіп, оқып, және аударсаңыздар болады. Now exercise 16. Complete, then listen and repeat. 16 шаттығуда түсіп қалған әріптерді толықтырып жазуымыз қажет. Our lesson is over. Goodbye.